Қазақстан темір жолы компаниясы халқымыздың ұлттық құндылықтарын қайта жаңғырту мен ұлттық дәстүрді дәріптеу мақсатында бірқатар шаралар атқарып жатыр. Солардың бірі Жігіт Сұлтаны мен темір жол аруы байқауы. Жастар арасында ұлттық мәдениет пен салт дәстүрді дәріптеу, қыздарды қазақи инабаттылыққа икемдеу мақсатын арқалаған шара биыл да дәстүрлі жалғасын тапты. Жігіт Сұлтаны мен темір жол аруы байқауын Қазақстан темір жол ұлттық компаниясы осымен үшінші жыл ұйымдастырып отыр. Биылғы шара ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына орайластырылып өткізілді. Оған еліміздің әр өңірінен келген 21 жігіт пен 23 ару қатысты. Әділқазылар шешімімен көпшіліктің таңдау қалауымен биылғы байқаудың жеңімпазы болып 8 қырлы 1 сырлы сайыпқыран жігіт Бағлан Дауысбаев пен ақылына көркі біліміне білігі жарасқан ару Кәмшат Кәкішева танылды. Қазақстан темір жолы деген ұлттық компанияда осындай атына заты сай қазақи дәстүрімізді, қазақи болмысымызды дәріптейтін бәсекеге сай байқаудың болуына өзім шын жүректен қуаныштымын. Кәмшат ұлттық компанияда 2 жыл қызмет атқарып жатыр. Негізгі қызметі бұқарамен байланыс орнату. Сайыс барысында әділқазылар алқасы қыздарды сынамаққа ұршық үйіру міндетін жүктеді. Кәмшат мұны да мүлтіксіз орындап шықты. Қазіргі заманда ұршықты көрмеген қыздардың өзі де көп екен, енді оны жасыратын еш нәрсесі жоқ. Одан кейін жаңағы өзім әжемнің қолында тәрбиеленгеннен кейін ұршық үйіру енді маған аса бір ауыр болған жоқ. Осы сайыс бізге жастарымызға үлкен үлгі болады деп ойлаймын, өйткені біз сайыстың ішіне қазақтың халық дәстүрлерін, сосын өз өнерін көрсетсін деп қазақ тілінде өткіземін. Байқаудың барлық қатысушылары Қазақстан темір жолы компаниясы атынан арнайы дипломдар мен естелік сыйлықтармен марапатталды. Жеңімпаздарға туристік жолдамалар, ұлттық киімдер жинағы, тұрмыстық техникалар табыс етілді. Гүлжан Марқабай, Айдын Нұрғали, Қазақстан ұлттық телеарнасы.